Musa Aleyhisselam'ın paygambar boluğu. Musa Aleyhisselam 8 yıl emes 10 yılga toltırıp mal bağıdı. Süytüp otanı sağınıp kaytamın deydi. O gözde uje bala şağası var. Barlığını alıp Mısır'a qaray yol jüret. Jolda kele jatıp adasıp kedet, endi 10 yıl ötüp ketken mümkün umutıp qalğan şığar. Sina degen taudıñ mañında qalıp koyadı. Jandarına qarasa bir ot janıp tur eken Musa Aleyhisselam otbasına. Sendir o jerde tura turıñdar. Men barıp ana ot jağa barıp qaytayın. Adamlar bolsa jol sırayın, bolmasa ottan alıp kelin deydi. Bul oqiqa Kur'an'ın bir neşe jerinde aytılat, sebebi Musa paygambardıñ küçüvoy ömiründegi momenti qoy. Süytip ot jağa barsa eşkim joq. Süytse ot tek qana Musa Aleyhisselam'dı otbasından oñaşa alıp ketu üçin qana jağılğan eken da. Süytip Allah'ın dausı çıka bastaydı. Bul jerde Musa Aleyhisselam'men Allah'ın alğaşkı dialogu boladı. Allah aytat, men Allah'mın, menen basqa eşkanday tañır joq. Sen paygambar bolasın degende tüsünksiz tilmen tüsündüret. Süytip aytat, sen Pirğaunğa bar, Pirğaunda bir Allah'a kuşuluk kuluğa şakır. O'nun adasıp jürgenin o'nun kuday emes ekenin ayt. O'nu tövbege şakır. Jäne de İsrail kavmin azaptama, olardı menmen birge jiber dep ayt deydi. Sebebi İsrail kavmina özlerinin ata jurtuna bastap otandarına Yerusalimge kaytu kerek. Musa Aleyhisselam birden aytat, mağan qaraganda Harun'nun şeşendigi jaksıraq koy, mağan qaraganda ol layıktıraq koy dep. Qaraşı Musa Aleyhisselam tüsünüp tur da, bir adamdı tura jolga şakıru üşin, onu tövbege şakıru üşin, oğan bir wağız aytu üşin adamnın şeşendigi bir söyleye alatın adam bolu kerek da. Qazaqta kezinde bir süyünşi xabar jetkizetin kezde, qaralı xabar jetkizetin kezde eñ layıqtı bir söyleye alatın adamdı ğana jiberetin bolğanda. Süyt Musa Aleyhisselam aytat, mağan qaraganda Harun layıqtıraq koy dep. Allah aytat, joq, men onu sen qasına qosıp berem. Ekeuñ birge barasıñdar deydi. Süyt Musa Aleyhisselamdan sıraydı, qolındağı ne? Bul tayaq deydi. Onu men ne istesin? Bunu men mal bağamın, ağaçtan tüsken japraqtardı jinap-jinap malğa beremin. Sol siyaq basqa da şaruulat jasayım deydi. Allah aytat, laqtır deydi. Musa Aleyhisselam tayağın laqtırıp qalğandan jılan qaynalıp ketedi qoy. Musa paygambar qorqıp ketedi. Sonda qorqpa, qolına al deydi. Qolına ana jılandı qaytalğan kezde tayaq qaynalıp ketedi. Endi qolıñdı qaltaña salıp çıkar deydi. Musa Aleyhisselam qolın qaltasını salıp çıkarğan kezde qolı äppäq bir nurğa aynaladı da. Mine bul sihir emes, sağan Allah'dan berilgen eki mucizañ. Pirğaunğa barğan kezde paygambar eken dälilde деген кезде осы нәрселерді көрсетесің дейді ғой. Сөйтіп Муса кетеді, отбасына барады. Алланың қалауымен жолды табады, сөйтіп Харунға барады. Харунға уже уақыт түсіп қойған, қайда баратынын түсініп тұр. Екеуі қосылып Перғауынға дайындалады. Сөйтіп Алла айтады, Перғауынға барыңдар, қорықпаңдар деп. Бұл кісілерде енді уайым бар ғой. Анау-мынау емес, Перғауын, оған кірудің өзі біраз әңгіме. Бұл кісілер не то что кіру бар, уағыз айту керек болып тұр да. Сөйтіп Алла бұларға, қорықпаңдар, мен сіздермен біргемін. Барлығын естіп тұрам, барлығын көріп тұрам. Перғауынға барыңдар дейді ғой. Сөйтіп Муса Алейхиссаламның енді тілінің бір кемістігі бар еді. Кезінде сәби кезінде Перғауын көтеріп тұрғанда бетіне кіші дәрет сындырып жібергені бар. Сөйтіп бірнеше ұнамайды ғой Перғауынға. Сөйтіп бұл бала емес, бәле. Бұл ненің жақсы, ненің жаман екенін біледі. Қазір сынап көреміз дейді. Муса Алейхиссаламды ар жаққа отырғызып қояды. Бер жаққа бір ыдысқа құрма, бір ыдысқа шоқ қояды да. Қайсын таңдай деген көреміз дейді. Егер құрманы таңдаса бұл бәле. Бұл өзі не жақсы екенін біліп тұр. Егер құрманы таңдаса мен оны өлтіремін дейді. Ал егер шоқты таңдаса проблема жоқ дейді. Муса Алейхиссалам мен сәби ғой, еңбектеп келіп шоқты ұстап аузына салып жібереді. Сөйтіп аузы күйіп, сөйтіп тілінде бір кемістік пайда болады да. Кемістік болғанда адамдарға айтқысы келіп тұрған нәрсені бір айтқаннан түсіндіре алмайды да. Сонда Муса Алейхиссалам Аллаға дұға етеді. Я Раббым, менің кеудемді аш, ісімді жеңілдет, тілімнің кірмеуін шеш деп. Алла оның дұғасын қабыл етеді, тілінің кірмеуі шешіледі. Муса Алейхиссалам өзіне емес, Аллаға тәуекел етіп тұр да, сондықтан Алла оған жәрдем беріп жатыр. Сөйтіп Алла Муса мен Харунға, Перғауынға барыңдар, оған жұмсақ сөйлеңдер. Мүмкін ол ғибрат алар, Алладан қорқар дейді. Қараңшы, Перғауын жер бетіндегі ең бір зұлым адамда мен құдаймын деп тұрған. Соның өзіне жұмсақ сөйлеңдер деп тұр да. Перғауынға жұмсақ сөйле десе, жер бетінде біз бір қатты сөйлейтін адам жоқ та, значит. Қандай жағдай болмасын, біз барлығына жұмсақ сөйлеу керек екенбіз. Пайғамбарымыздың хадисі бар ғой, бір іске жұмсақ қараласса, ол оны көркемдетеді. Ал бір іске қаттылық қараласса, ол оны құртып тыңады деген.
Сөйтіп, Перғауынға жұмсақ сөйлеңдер дейді. Осы жеріне дейін бір қортынды әңгіме айтайыншы, ол бертін келе Аббасидтердің кезінде Харун Рашид деген патша болады. Оған бір үлкен кісі келіп, "Қазір Харун Рашид, мен саған қатты сөйлеймін. Мен сені сынға алам, дайын бол" дейді. Сол кезде Харун Рашид, "Тұра тұрыңыз, мені тыңдаңыз. Алла сізден де жақсы адамды, менен де жаман адамға жіберген. Сол кезде жұмсақ сөйле" деп айтқан. Ол кім дегенде, "Сізден де жақсы Муса мен Харунды, менен де жаман Перғауынға жіберген. Сол кезде жұмсақ сөйле" деп айтқан ғой. "Сіздікі не сасқаныңыз" дейді ғой. Сол кезде жаңа кісі өз қателігін түсініп, жұмсақ сөйлей бастайды. Бір қызық, иә, өмірде жалпы біз қанша жаман адамға, бір жексұрын адамға барсақ та, ол адам Перғауыннан жаман емес та. Және біз де Муса мен Харуннан жақсы емеспіз. Сондықтан әрқашан жұмсақ сөйлеуді үйренейік.